ресми түрде тойланбаған шар, бірақ... Yeah, ресми түрде. Ауылдық жерлерде... Қалқы бәрі тойлайтын наурызды, иә. Қайсы сипуады, өзің енді? 0,10 емес па? Жоқ деуге де ұяласың енді, иә, қыздар тұрғаннан кейін. Просто бір қарағанда арада лақ бар сияқты көрін жоқ. Мен тілім шында тұр. Бірақ дұрысы мен солса, маған екі нұсқа қалады деп отырсың. Мә, политиканы қарашы. Негізі айтады ғой, 62 жыл ма, 64 жыл бойы тойланбады деп наурызда. Қысқасы, батыстың сағатына да жығылды, бағанағы наурыз намазына да жығылды, ол күнді құп енгізіп, иә. Баршаңызға сәлем, бұл Қазақстан тарих порталы және тарихи квиз интеллектуалдық ойыны. Менің атым Нұрлан Нұрыш. Бүгін өте қызықты наурызға қатысты ойын болады. Ендеше біз бастаймыз, күтіңіздер. Айдана Сембай, танымал тележүргізуші, Жамбыл облысының тумасы, талай жобаны тізгіндеген Айдана қазіргі таңда блогер. Кез келген ақпаратты оқырмандарына сараптап, әрі жылдам жеткізеді. Көрікті аруымыз бүгін неше ұпай жинай алады екен? Бибігүл Бөкенбай, медиа-менеджер, Ақтөбенің тумасы, Тұмар, Үркер, Наурыз ұлттық байқауларының ұйымдастырушысы, сұлулығына ақылы сай, ұшқыр ойына атқарған ісі тең Бибігүл бұл сайыста қарсыласынан озала ма? Бірге көрейік. Көңіл күйлеріңіз қалай, не жаңалық болып отыр, не айтасыздар? Алда Наурыз келе жатыр. Жаман емес көңіл күйіміз. Иә, қош көрдік. Оның үстіне қыздар мен алғашқы выпускымыз. Иә, алғашқы, иә, бізде шығарылып отыр. Беташар жасап жатырмыз мына жерде. Иә. Сол үшін абыроймен алып шығайық. Бұйырса, барлық қыздар үшін. Иә, ең бастысы мен сіздерге ескертіп қояйын, бір-біріңізге қарсыласыздар. Бір командада мен деп маған қарсы ойнамаңыздар. Бір-бірлеріңізге қарсы боласыздар. Сондықтан барынша намысқа тырысып, енді алғашқы қыздар болғандықтан барынша жеңілдік жасайтын боламыз. Деп енді ол қандай жеңіл? Көреміз. Досыңа қоңырау шал деген ба? Досыңа қоңырау шал болуы мүмкін, иә, бәлкім егер телефон жаныңызда болса, қоңырау шалсаңыз да болады. Немесе Google-ға қарап, Google-дан қарап, жауабын қарап. Енді Google-дан қарап енді. Сондай. Жақсы, енді қыздар, бізде жалпы бағдарламаның дәстүрі бойынша келген қонақтардан мен қай жерден келді, сосын ол өңірден қандай тарихи тұлғалар шықты деген сияқты сондай сұрақтар қоямын. Өздеріңіздің өңірлеріңізден бір аты шыққан, есімі шыққан, танылған кісілер болса, соларды кішігірім айтып өтсеңіздер болады. Кейін айтып жүрейік, мысалы Бибігүлдің туған жеріне осындай ұлы тұлға бар екен, Айдананың туған жеріне осындай тұлға бар екен деген сияқты, біздің қалың көрермен біліп жүрсін деген сияқты ниетпен айтып өтсеңіздер. Жалпы қай жерденсіздер? Жалпы Батыс Қазақстан облысы, Ақтөбе қаласынанмын. Біздің Ақтөбеден енді ең бірінші қыздардың арасынан айтатын болсақ, Әлия Молдығұлова. Иә, Әлия Молдығұлова. Әлияны айтамыз. Айтады ғой, батыста қолға найза берді, жауға қой деп. Ол біздің ер адамдарға емес, жалпы әйел адамдарға да қатысты деп ойлаймын. Тамаша. Иә, Әлия Молдығұлова. Мен Тараздан, түбім, тамырым Тараз. Тараздан тарихи тұлғалар көп шыққан. Атап айтсам, сіздің айтқан тұлғаңызға дес беретіндей атағы бар Бауыржан Момышұлының ауылы, жуалы осы. Сол ауылдансыз ба? Мен ауылдан емес, бірақ Тараздың өңіріне жатады ғой, дұрыс па? Облысқа жатады ғой. Бауыржан аға, иә. Бауыржан аға. Бауыржан аға, біздің кешеше ғана көргендей болдық қой. Амандасып. Жақын туыс сияқты. Жақсы, енді білмеймін, өзім де бір сызылып отқан сияқтымын қыздар келгенде. Қыздар келгесін, жиналып қалғансыз. Жақсы. Сынып қалдыңыз ба, білмеймін. Сынып қалдыңыз ба, білмеймін. Оны кейін көре жатамыз. Жақсы, ендеше ойын шартымен қысқа нұсқа таныстырып өтейін, иә. Бізде үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезең қыздырма сұрақтар, яғни өте жеңіл сұрақтар, логиканы қосып жауап берсеңіздер болады. Бір жауап берген ұпай, бір ұпай беремін, жауап берген дұрыс жауап берсеңіздер. Сосын бұл жерде шапшаңдықты талап етеді. Сіз бірінші ойын, егер дұрыс жауап берсеңіз, бірінші айтып жіберсеңіз, ол есептеледі. Екінші кезең наурызға қатысты сұрақтар. Енді біздің бүгінгі шығарылым наурыз мейрамына қатысты болғаннан кейін наурызға қатысты сұрақтар дайындап келдік. 5 сұрақ болады және 4 нұсқасымен жауабы болады. Соның біреуін тауыңдайсыздар. Және үшінші кезең менің ең жақсы көретін кезеңім, ол суретті сипатта деп аталады. Суреттер қиындау сияқты болады ау деймін. Енді ол да наурызға қатысты болады, яғни ұлттық салт дәстүрімізге қатысты, немесе жаңағы ойындарға қатысты, ұлттық ойындарымызға қатысты суреттер көрсетіледі. Соның
оның атын тапсаңыз бір ұпай, егер оны толыққанды сипаттап, ол жайлы толарға айтсаңыз, екі ұпай қосып беремін. Бұл шешуші кезең болады, бес сурет көрсетеді ол жерде де. Егер дайын болсаңыздар, біз бастаймыз. Құрметті көрермен, сіздер де бізбен қосылып, бірге ойнап отырсаңыздар болады. Мен қойған сұрақтарды егер біздің қатысушылардан ерте тауып отырсаңыздар, комментарийіне өліп, комментарий жазып кетіңіздер. Ендеше, біз бастаймыз. Кеттік. Ал ендеше бірінші сұрақ, бірінші кезеңнің бірінші сұрағы, дайын болсаңыздар, оқи берейін, Бірінші сұрақ. Ахметтің әкесінің 6 ұлы бар. Ержан, Нұржан, Ерлан, Нұрлан, Ербол. Алтыншысының есімі? Ахмет. Иә, дұрыс. Дұрыс, бейбігіл өте тамаша, иә. Айдан, сіз біліп тұрсыз ғой негізі? Иә, бірақ рет бойынша өзіміз кескілген. Иә, шапшаңдықты қалып етеді айтсын ғой, иә. Иә, түсіндім. Осы кезең әдейі қойғанбыз, өйткені ойынды түсініп алсын, адамдар кіріп алсын. Жинақталсын. Иә, жинақталсын деген сияқты. Дұрыс, бір ұпай. Кетті. Екінші сұрақ. Айдынның Асқардан бойы ұзын, бірақ Жанаттан кіші. Кім ұзын? Айдын? Жоқ. Тоқтаңыз, Айдынның Асқардан бойы ұзын. Yeah. Айдынның Асқардан бойы ұзын, бірақ Жанаттан кіші. Асқар ұзын болды. Жоқ. Женская логика. Енді кім қалды соңында? Айдын, үшінші жігіт қалды. Жанат қалды. Жанат қалды. Жоқ, бұлай істейік, үшіншісі деп айттығы, енді сізде Жанат деп айттыңыз, бір-бір ұпайдан Жақсы, өте тамаша. Жақсы, енді үшінші сұрақ. Үстел үстінде 3 стакан шие тұр, бірақ 1 стакан шиені жеп қойды. Неше стакан қалды? 2 стакан. Жоқ. Үстел үстінде 3 стакан. Иә, логика қосыңыз. 1 стакан шие тұр, 1 стаканды жеп қойды, дұрыс па? 1 стакан шиені жеп қойды. 1 стаканда да шиені жеп қойды, біреуінде. 3 стакан тұр. Иә, 3 стакан қалды. Яғни стакан саны өзгерген жоқ. Дұрыс, өте тамаша. Айдана, тағы бір ұпай қосып беремін сізге. Енді төртінші сұрақ. Телефонды ойлап тапқан Александр Белл өмірінде ешқашан анасына және әйеліне телефон соқпаған екен. Неге себепті? Бұл енді кішкене логикалық жобалап жауап берсеңіздер болады. Телефонның авторы өзінің анасы мен әйеліне ешқашан. Себебі бір үйде тұрды. Жоқ, енді шығады, жан жаққа шығады деген сияқты. Сыртқа шығатын шығар. Үйден шықпай тұрған дейсің. Неге телефонды ойлап тапты, бірақ ол... Ұялы телефонды ма? Енді сол, енді Алекс... Ұялы телефон емес жаңағы... Домашний телефон дейміз ғой, үйден тұратын телефон. Соны ойлап тапқан кісі, ешқашан әйеліне және анасына. Мүмкін мына сұрақты маған қойғанда, мен бірінші ойыма мынандай келетін еді. Мен енді жауап беріп тұрмын, бірақ десе де, мүмкін ол ешқашан үйленбеген. Және ол жастайынан жетім қалған деген сөз. Бірақ ол дұрыс емес. Менің ойымша да сондай. Бұл деген бір трагичный ответ болатын еді. Иә, соған келіп тұр кішкене. Жарайды, енді жаңа айттым ғой, қыздар келеді дегеннен кейін бір айтып кететін нәрсе бар. Денсаулыққа қатысты. Бірінші айт. Денсаулыққа қатысты болған деген себеп. Мүмкіндігі шектеулі. Анасының болмаса, әйелінің жаңағы құлағы естімейді. Дұрыс, бейбігүл, иә. Өте тамаша, иә. Неше подсказкадан кейін болды. Жақсы, өзім жауабын бере салдым десеңіз. Бейбігүлге бір ұпай. Және бірінші кезеңнің соңғы сұрағы. Жинақталыңыздар, бірақ әзірге есеп тең тұр, иә. Мәскеуде болған олимпиада ойындарында өнер көрсеткен Вьетнам елінің спортшылары өзінің асқан шеберлер болса да жүлдесіз қайтты. Расында оларға қолайсыз орта кедергі болған. Сонымен олар қай спорт түрінен шебер болған? Вьетнам. Қолайсыз орта деген акцент салынып климатта. Иә, климатта. Бұл жерде Вьетнамға акцент қойсаңыз болады, және олимпиада, Мәскеу олимпиадасы қай жылы өтті? 80-ші жылы өтті. Бәлкім ыстық болған шығар. Жоқ, Вьетнамда да ыстық. Вьетнамда ол кезде не болып жатты, және Мәскеу олимпиадасы қай жылы өтті? Сонымен екеуін. 80-ші жылы өтті. Вьетнамда 80-ші жылы не болып жатты? Так, сұрақты қайталайық. Соғыс қой ол жақта. Иә, мына кішкене жақындап қалдыңыз. Американская война, да? Бір жауап беріңіздерші, бір ұпайды берейік. Бөліп алайық. Енді вот қорқыныш, білмеймін. Жоқ, мына соғыс деді, иә. Вьетнамда соғыс болған, иә. Қауіпсіздік. Иә, соғыс болған кез болды. Это военный, наверное. Әскери күш сол жақта болды. Және тағы бір подсказка берейін. Сіз айтыңызшы, енді мен айтып жатырмын. Былай шыға берейікші. Есік қайда жігіттер? Олимпиадаға қатысқанның барлығы әскери кісілер болды, иә. Вьетнамнан шыққан. Вьетнамның атын намысы қорғағандар. Енді сіз айтыңыз, айдана. Енді олар қай спорттарынан қатысуы мүмкін?
жүгіру бәлкім, я? Олар енді футболдан сұрып тастаймыз. Стрельба, стрельба. Міне, я, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Дәлдікке ату. Егіңіз бір-бір комбо жасып беріңізші. Сіз дәлдікке дейіңіз, мен ату дейін. Дәлдікке ату. Сіз енді, я, дәлдікке ату. Санай береміз, жігіттер қалай істейміз? Санаймыз, бір көзді қысып қойып дейсің ба? Жақсы, дұрыс айтасыздар, я, қару атудан, оқ атудан олар жүлделі орын болды. Олимпиада ойындарына өнер көрсеткен Вьетнам спортшыларының барлығы соғысқа қатысқан снайперлер болды. Снайпер. Өте тамаша қыздар, есеп саны 4-3. Құттықтаймын. Бірінші кезеңде енді әрең демей-ақ қойын, жақсы алып шықтыңыздар. Әрең деп сөйтіп кес қазал. Айта беріңіз. Айтыңыз. Жақсы, өте тамаша. Ендеше екінші кезеңді бастайық. Ал алда енді 22-ші Наурыз келді. Сіздерден сұрайын. Жалпы Наурыз сіз Ақтөбеңіз, сіз Жамбыл облысынан, иә? Наурыз көжені бір ерекше дәмдеу әдісі бар ма ол жақтарда? Сіздер тұрған жерлерде? Енді біздің ерекшелік батыста 14-ті күні біз көрісу күнінен бастадық. Енді қуантатын нәрсе наурызнама деп енгізіп жатыр ел бойынша. Барлық қазақстандықтар тойлап жатыр көрісуді, сол қуантады. Қысқасы батыстың сағатына да жығылдық, бағанағы наурызнамасына да жығылдық, 10 күнді құп енгізіп, иә. Батыс диктует қазір. Жақсы, енді бүгін батыс па, Тараз ба, кім ұтатын белгісіз, иә? Сіздер жақта енді? Меніңше Наурыз көже барлық жақта бірдей, иә? Бірдей, иә? Ну, отбасының дәстүріне байланысты сияқты, иә? Сол жет нәрсе. Енді өздеріңіз, жеке өздеріңіз жиналып қосасыздар Наурыз көжеге. Енді жеті түрлі тамақ қосамыз. Арпа, бидай, құрт, қазығарта қосамыз біз және айран. Ең бастысы соғымның еті болу керек қой, қазығартасы. Ең бастысы. Ең дәмдеп тұратын нәрсе. Иә, ең, иә, иә, ең бастысы. Өте тамаша, жақсы. Ендеше бастайық, көпке созбай. Бірінші сұраққа кезек берейік. 4 нұсқадан тұрады. Жақсылап ойланып алыңыздар. Нұсқаны оқып, соңынан оқып шыққанша тыңдап алыңыздар. Бірінші сұрақ. Наурыз мерекесі қарсаңында бұл елде көжені С әрпінен басталатын 7 тағам болады. Ол қандай ел? А. Қазақстан, Б. Иран, С. Әзербайжан, Д. Түркменстан. Қазақстан емес. Қазақстан енді сыны алып тастаймыз. Барлығы С әрпінен басталады. Иә, барлығы. Біз тек елді таңдаймыз. А, елді табу керек біз. Иә, бір елді. Қай нұсқаны басталады? Е, қалғаны, иә, логикасын салсақ. Түркменстан, Әзербайжан, Иран. Иә, үшеуі қалды. Бұл елдерде сосын Наурыз тойлай ма? Осы сұраққа да жауап берсек. Жоқ, бұл елдерде де тойлайды. Негізі Орта Азия елдер ғой, көбінесе тойлайды. Демек, бұл жерде бағанағы Әзербайжан да немесе Түркменстан шығар, мен ойлап тұрмын. Ештеңе айтпай-ақ қойын, иә? Неге сіз айттыңыз бүгін жеңілдіктер болады? Вариант бар дейсіз ба? Екі нұсқаны алып тастаңыз деп па? Жақсы келесіз негізі, дұрыс келе жатсыз. Бибігүл, енді сіз? Орта Азия елдері болса. Бір-бір нұсқаны таңдай. Айдан айтсын бірінші. Айдан айтсын. Сосын дұрыс емес болса, маған екі нұсқа қалып. Жоқ, мен соңында айтамын. Политиканы қараш. Келесіз, мен айтам бірінші онда. Мен ойлап тұрмын, бәлкім, Иран емес, Түркменстан мен Әзербайжан. Сәрпінен басталады. Сәрпінен басталатын 7 дүние қосылады, иә? Бізде арпа бидай сияқты, бұларда сәрпінен басталады. Сәрпінен, оларда мүмкін де басқаша атауы, басқаша мүмкін де. Соған байланысты ғой. Әзербайжан шығар. Сіз Әзербайжан таңдаңыз, Бибігүл сіз? Мен де қосылам Әзербайжан. Қалай қосылуға болмайды? Жақсы, қосыл. Онда бірінші таңдатпау керек еді. Жақсы, енді былай істейік, Әзербайжан деп қосақтап тұр. Қалай істесек болады бұл жерде енді? 0.10 емес па? Жоқ деуге де ұяласың енді, қыздар тұрғаннан кейін. Жақсы, екеуіңіз Әзербайжан дедіңіздер. Иә, иә. Осы жерде құрметті көрерменнен сұрап кетейік. Сіздер бұл жауап сұрақтың дұрыс жауабын берсеңіздер, комментария жазып кетіңіздер. Екеуіңізге дұрыс. Әзербайжан мемлекетінде 7 түрлі С әрпінен басталатын тағамды қосады. Бәрекелді, бір-бір ұпайдан қосайық. Бұл үшін маған редакторлар осы жүрмесін енді. Ұпайдың барлығын таратып тастады. Жақсы, екінші сұрақ өте қызықты. Қазақстанда қай жылы Наурыз мейрамын тойлауды тоқтатты? Естеріңізге сала кетейік, Наурыз қайтадан басталғанын білемін. 88 жыл екенін білемін. Мұхтар Шаханов сынды. Иә, Мұхтар Шахановтар қолдады. Бұл дұрыс жауап, нұсқаларын оқиын. 1925, Б 1926, С 1917, Д 1927. Негізі айтады ғой, 62 жыл ма, 64 жыл бойы тойланбады деп Наурыз. 64 аламыз ба? 1988. Тағы да айтыңызшы, 64, 62 жылды алып тастайық.
1925, 1926, 1917, 1927. Қарасаңыздар, сыз жауабында 1917 дейді, қалғандары 20-дан басталады. Соңында үш вариант қайтан 26 дедіңіз, сосын 27. 25, сосын 17. Жоқ, 25, 26, 27-ші жыл. И және біреуі соңғы жауабы 1917. 62 жыл болса, 82. 27. Жоқ, 26. 1926. Бір-бір жауаптан таңдайды. 27. 27. 26. Калькулятор беріңдер, калькулятор. Жоқ, соңғы жауап. 62 жыл болса, 88-ден болса, 26 жыл. 26. Екеуіңізде 1926-ын таңдап тұрсыздар. Жақсы, енді бір тарихын айта кетейік. 1988 жылы Өзбек Әлі Жәнібеков және Мұхтар Шахановтар қайтадан осы Наурыз мейрамын жандандырған. Хат жазған ғой. Колбинге хат жазды. Колбинге хат жазды, иә. Осы сілерге бір алғыс айтып қояйық, және де екеуіңізге де дұрыс. Осы жерде қоса кету керек, ресми түрде тойланбаған шығар, бірақ ресми түрде. Ауылдық жерлерде халқы бәрі тойлайтын Наурызды, иә. Сағынған біздің енді ең бір жақсы көретін мейрамымыздың, бірінші мейрамымыздың бірі ғой. Дұрыс, 1926 бір ұпайдан қосып берейін. Жақсы, үшінші сұрақ, Наурызды тойлауға рұқсат етілмеген ел. Логика салсаңыз, бірден табасыздар. А нұсқасы Түркменстан, Б Ирак, С Иран, Д Түркия. Ирак. Иранда бар, Иракта жоқ. Бибігүл бірінші жауап берді, сол үшін Ирак деп бір ұпай Бибігүлге береміз. Дұрыс. Төртінші сұрақ, қай жылы Біріккен Ұлттар Ұйымы Наурыз мерекесін ресми мойындады? А 2010, Б 2004, С 2000, Д 2018. 2018-ді бірден сұрап сай, ға? Ол енді қазіргі. 2004 және 2000, 2010. 2000 және 2010, иә? Бізде енді так 90-дан кейін біз тойлай бастадық. 2004-ті еске түсірсек, мысалы, 2004-те тойланды, иә? Мен 2004-тің жылы. Жоқ, бізде 90-дан кейін тойлай бастадық қой өзіміз. Иә. Бұл Біріккен Ұлттардың деңгейінде қашан, иә? Деңгейінде. Алғаш түрде халықаралық деңгейде мына Наурыз мейрамы бар екен деген сияқты міндеттелді. 2010, 2004, 2000 жыл. 2018-де енді бірден алып тастасаңыз болады, сіздерге жеңіл болсаңыз. Сосын 2000-ді алып тастай салайық. Өйткені ол жылдары болмаған сияқты. 2004 пен 2010. Иә, 2010 деп. Екі жауап алып тастайық, сіздерге бір жеңіл болсын. 2004. 2010 және 2004, иә. Дұрыс нұсқасын оқиын. Біріккен Ұлттар Ұйымы Наурыз мерекесін ресми түрде 2010 жылы мойындады. Тесе-тереке тимесе бұтаққа деп атты. Жоқ, расымен де естеріңізде ма ол негізі? Естеріңізде емес пе? Мысалы, сіздер бақ саласында жүрсіз. 2010 жылы бізге осы үлкен желтоқсан айында болды ғой, Астанада бір үлкен осы ООН-ның ба, отырысы шаралар болды. Мүмкін сол кезде айтылған шығар, біз шапқылап жүрген кезіміз. Дұрыс айтасыз, кішкене жақындадыңыз. Жақсы, енді бесінші сұрақ, кішкене жиналыңыздар. Есеп тең болып жатыр, бірақ міндетті түрде ойын демекші, ойында жеңімпаз болады, бір. Бесінші сұрақ, Наурыз күні осы екі елде жұмыртқаны түрлі түсті қылып бояйды. А Татарстан мен Қырғызстан, Б Өзбекстан мен Қазақстан, С Иран мен Әзербайжан, Д Түркия мен Сирия. Түркияда боямайды точно. Қазақстан мен Қазақстанда боямайды, сосын та екі вариант айтты. Иран мен Әзербайжан, Өзбекстан және Қазақстан, Татарстан және Қырғызстан. Қырғызстан боямайды, значит, Иран мен Әзербайжан. Екеуіңіз бірдей жауап беріңіздер. Бүгін комбо болып отырсыздар, жақсы. Бір-бір ұпайдан қосып берейін, иә. Алда шешуші кезең бар. Жақсы, құттықтаймын. Екеуіңіз теңдей келе жатсыздар. Енді бізде ең шешуші кезең болады. Дайындық бар деген ойдамын. Наурызға қатысты суреттер болады, ұлттық дәстүрімізге ойындар қатысты. Ол суреттерді көрсетемін және кезек-кезек көрсетемін. Бір-бір суреттен соңында 5-ші суретті ортаға тастаймын. Соған кім бірінші тез жауап береді, соны 2 ұпай қосып беремін. Жақсы, бірінші сурет. Кімнен бастаймыз? Екі ара шеше берсеңіздер. Мен қазір суретті таңдай берейін. Бибігүл қайшын қыз. Қиындан бастаймыз. Жолымды бердім. Бибігүлден бастаймыз. Иә, мен болсам болайын ал. Бибігүл дайын болсаңыз, сізге сурет көрсетемін. Мінекей. Мына бұл ұлттық. Иә, бұл ұлттық ат спорт ойыны. Теңге алу. Теңге алу. Өте тамаша. Бір ұпай бар. Енді бұл ойын туралы сипаттап берсеңіз. Жалпы бұл теңге алу енді бала кезден білеміз ғой, бұл ойынды естейміз. Теңге алады. Теңге алады. Бұрын теңге тұратын еді. Ал қазіргі уақытта, қазіргі емес енді мына соңғы кездері теңге қоймайды.
ішіне матаның ішіне ойыншық бір үлкендеу нәрсе қоятын болды. Бұрын негізі жігіттер шапқан кезде теңге алған екен. Ол теңгені жерден алу өте қиын болған. Ал қазір соңғы кездері үлкендеу қояды, жеңілдік. Сосын ол алғаннан алып кеткеннен кейін ойын ұйымдастырушылары соның орнына тағы басқа келесі жігітке дәл сол жерге сол теңгені қояды екен. Сол туралы білем, басқа білмейді. Жаса, Айдана, қалай ойлайсыз, екі ұпайға беруге болады ғой, иә? А мен қоссам тағы деп. Ал жындай болады әрине. Иә, әрине. Теңге алу тапты және сипаттап берді. Дұрыс, екі ұпай, Бибол өте тамаша. Енді Айдана, сізге мен қандай сурет қойсам? Қиыннан бастамай қойын, бір жеңілден бастайық, сіздерге кезек-кезектен. Мынаны енді табу керексіздер. Көкпар шығар ма? Жоқ, бұл көкпар емес. Құрмет көреміз. Күшсінас су шығар әлде. Көрсеңіздер болады, мына жерге сурет шығады. Тауып, бірден комментарий жаза отырыңыздар. Бұл ұлттық ойынымыз. Бибігүл біліп отырсыз ғой, иә? Бұл ұлттық спорт қауымдастығына жаңа 10 түріне кіретін бір спорт түрі. Сүйте тамаша. Жігіттер күш сынасып жатыр, иә? Демек, бір аударыспақ па бірдеңе ғой? Дұрыс, аударыспақ. Просто бір қарағанда арада лақпар сияқты көрінді жоқ. Жоқ. Көкпарға ұқсап кетті. Көкпардан киіммен болады бұл жерде енді жігіттер өздерінің жаңа дене бітімін көрсетіп, барынша мықтылығын көрсетіп тұр. Аударыспақ, иә? Дұрыс. Бұл ойын туралы қандай да бір ақпарат берсеңіз. Жалпы, мен мынандай бір жалпы ақпарат айтуыма болады. Ат үстіндегі кез келген логикалық ойын. Бұл жерде тек қана ана теңгені алу, лақты алу ғана емес, балалардың, жігіттердің аттың үстіне мығым отыруы, физикалық бағанағы дайындық, қырағылық, барлығы қазақтың салт дәстүрлеріндегі ойындар соған негізделген ғой. Мен сөйтіп ойлаймын. Жақсы, енді логика салсақ та сонда ғой, аттың үстінде отырады, бір бірін құлату керек деген сияқты. Өте тамаша, екі ұпай қосып берейік. Біздің ұлттық тағамдарға кезек келді. Бибігүл, сіздің кезегіңіз, сол үшін мен сізге мына суретті көрсетейін. Мына суреттер қандай? Бұл енді жаңа келген құдаларға арнайлап, сол ғой, құйрық бауыр. Иә, мына жерде ет тұр, оның үстінде май тұр. Иә. Бұл негізі айтады ғой, құда мың жылдық деп айтып жатады. Және де жаңадан келген құдалардың төс қағыстырғаннан кейін құйрық бауыр бір-біріне жегізеді. Енді біздің қазіргі уақытта ол сондай шоу түрінде беріледі, ол да жақсы қуантатын нәрсе. Ақша салып жатады. Ақша салады, ол арасына майлы болмасын деп түрлі тағамдар салып жатады, киви сондай сияқты. Негізі бұрыннан келе жатқан құйрық бауыр жегізу деген енді бір-бірімен кеу 100 жылдық болса, құда 1000 жылдық, сол 1000 жылдық қарым-қатынастың алғашқы бір тағамы ретінде беріледі. Тіркесі бар, құйрық бауыр жегізге құда болдым дедің бе дейді қазақтай. Сонда ән бар. Бауырдай жақын, құйрықтай тәтті болыңдар деп әкеп береді. Өте тамаша, жақсы сауап, иә? Салт-дәстүр толыққанды сипаттап айтып берді. Иә, құйрық бауыр деп аталатын тамақ. Айдананың кезегі. Мына суретте не көрсетілген? Бірме қарым ба? Бірме қарым ба? Иә? Мынау қойдың асқазанына бағанағы етті пісіріп салады. Яки бірме қарын бұл диалект әр өңірде әртүрлі аталады. Біз жақта бірме қарын. Сізде бірме қарын, иә? Негізгі атауы өрме төс деп. Өрме төс деп. Екеуі ұқсас па? Негізі менің өзімде ондай. Өрме төс дейді, иә. Біздің жақта өрме төс дейді. Бәлкім, аха, бізде бірме қарын дейді. Иә, яғни дұрыс енді. Диалект сөз болғаннан кейін, иә. Дұрыс. Бұл жерде енді ұлттық тағам, оны күйеу бала қонаққа келгенде ұсынады екен. Бұл өте дәмді, сіңімді тамақ тұры деп жазып қойды. Айданның орнына өзіңіз айтып отырды ғой. Жоқ, Айдан негізі айтып отырды ғой бағана. Неден жасайды, жаңағы толыққанды құрамын айтты. Өте тамаша, екі ұпай. 4-4 есеп. Және біздің ойынның шешуші суреті болады. Ең соңғы сурет. Бұл енді қиындау деп мен осыны соңына қалдырдым. Дайын болсаңыздар. Әзірге біз теңге жатырмыз. Бұл ең анықтайтын, жеңімпаз анықтайтын сурет. Жақсы. Бастайық. Шұжық па, мынау не? Жақын, анда үлкейтуге болмайды. Үлкейтуге болады. Құрамын көріңіз келіп тұр ғой, білмейсіз. Не бар екен? Ну, меніңше андай. Бір-бір нұсқаны айтыңыздар, мен өзім де білемін, қазір көріп оқып алайын. Не, сияқты андай. Шұжық сияқты, иә? Жоқ. Неге ұқсап тұр ғой, ана бүйрекке ұқсап тұр да. Иә, бүйрек ортасын тазалап, ішіне бір май салған. Жау жүрек дейді ма, сондай сияқты қойдың бүйрегінен жасайтын. Бүйрекке ұқсап тұр, қайттан үлкейтіңізші. Қазір мен өзім оқыңызшы бір
Кішкене үлкейт емес, сол ма, берек па, берек емес па, көрейкші. Сол, ана несі материал. Ана несі қысап тұр, ана беректің сол сияқты. Берек па, колбаса ма, шыжы берек сияқты. Андай тығызды, сондай сияқты. Егер де сол болса, онда жау жүрек. Ол болмаса, білмеймін онда. Белгілесе де енді нұсқа жау жүрек, иә? Айдана, сіз қателесуімде мүмкін сияқты. Бұл енді қиындау атау я шынымен. Өйткені мен білмеймін, бірінші көріп тұрмын. Мен себебі соңғы жылдар ана ұлттық тағам деп көп айтылып жүр ғой. Сонда мен естігенім неден? Бүйректен жасайды. Маршированный ғой. Бүйректен жасайды дегенде бұл жерде. Бүйректен жасалмайды деп. Мүмкін ол емес. Жоқ, бүйрекке қатысы жоқ екен, бүйрекке қатысы жоқ екен, иә. Онда ол емес. Шұжық емес пе? Сосын бұл қыз ұзатылған кезде төркіндеп келгенде арнайы әзірлейді. А, онда жау жүрек емес ол. Жау жүректі ер адамдарға жасайды. Өте әдемі бір ақыл. Иә, иә, иә. Мен тілім ұшында тұр. Бірақ қыз ұзатылып кеткен кезде ма? Ұзатылып кеткен қыз келген кезде ма? Иә, иә, иә. Еліне төркіндеп келген кезде арнайы әзірлейді. Қыз ұзатылып кетеді ол қайтып. Сондай әдемі бір ат. Әдемі, өте нәзік. О, дұрыс иә. Бибігүл жақындап қалған сияқты. Тілім ұшында тұр. Сосын мынандай екен, ас қайда жүрсең де біздің жүрегіміздесің деген. Міне, нағыз мынау жеңілдік болып тұр мына сөзді енді. Қайда жүрсең де біздің жүрегімізде болсын деп, оны малдың жүрегінен жасайды. Иә, иә, иә. Қай малдың? Сиыр. Сиырдың немесе жылқының жүрегінен айтылады екен. Және енді жүрек жұтқан. Менде жүрек жұтқан емес пе? Жоқ, жау жүректі деп бекер айтпаған, бір сол ер адамдарға қатысты, мынау қыздарға. Дұрыс айтады, өте нәзіктеу атау сондай. Нәзік жүректі қалай атайды, нәзік, нәзік. Жаралы жүрек. А, үлпек. Үлпілдек. Үлпек па қалай? Я кішкене. Үлпілдек, үлпілдек. Үлпек жүрек па, үлпек па қалай атады? Кішкене келіп тұрсыздар, я осы, осы жақында қалды. Үлпек кеп сай. Үлпілдек. Үлпілдек. Үлпілдек емес. Үлпілдек. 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 Айта салшы. Үлбіреген. Жоқ, енді бұл шешуші бізде ғой. Үлбіреген. Үлбіреген. Жоқ, жоқ. Жоқ, үрпекке келет. Ақы кішкене келеді, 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 келеді. Үрпеген. Жоқ. Жәрі, үшкейін санайын, дұрыс болмаса, мен өзім айта салайын, я? Бір. Үрілген. Жоқ, үрпеген. Жоқ. Үрпілдеген. Дұрыс жауабы үлпершек. Үлпершек. Білетіндеріңіздер, я? Я, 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 білем. Үлпершек. Үлпершек деген дағым бар екен. Әсімізді тамаша. Жақсы, қыздар өте тамаша, маған өте өзіме ұнады. Ұнады, маған да ұнады. Сіздерге қалай болды ойын жалпы? Жақсы. Кішкене салта түсірді, еске түсірді. Иә, иә, иә. Бидің қатпарларын жылыштық. Жылыштық, иә, өте тамаша. Бірақ біздің ойында жеңімпаз бар. 13-те 14 десе, мен Айдана сізде 13 ұпай, Бибігүл сізде 14 ұпай. Жеңіс құтты болсын енді. Салт дәстүрді өте жақсы, сипаттап, толыққандай тұр. Таза жеңіс деп білемін. Сізде реніш жоқ қой, мен бір айтып берді, подсказка берді деген сияқты. Жақсы, алда келе жатқан наурыз құтты болсын енді. Бір жылы лебіз, ықылас тілектеріңіз болса, бүгін өте әдемі болып тұрсыздар осындай киіммен. Біздің қалың көрерменімізге бір ықылас сөздеріңіз болса наурызға қатысты. Барлықтарыңызды жаңарудың, тазарудың мерекесімен құттықтаймын. Жыл басында жағымды жаңалықтарыңыз көп болсын. Иә. Барлық сіздердің көрермендеріңізді, жалпы қазақ халқын осы келіп жеткен Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Жалпы қазақта жақсы сөз бар ғой, ақмол болсын. Ақмол болсын барлығымызда да. Иә, берекелі жыл болсын, иә. Ал құрметті көрермен, Наурыз құтты болсын. Біздің атымыздан да және біздің каналымызға, Қазақстан тарих каналына жазылып қоюды ұмытпаңыздар. Және бізге тіркеліңіздер, лайк қойыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бүгінгі есеп туралы, ойын туралы жазып кетсеңіздер болады. Шында да өте жақсы салт-дәстүрлерді еске түсірдік. Өте жақсы жеңіл ойын болған сияқты деп өзім ойым сондай. Қыздар, сізге өте рахмет. Өзім бүгін біртүрлі болып жүрмін деп ойлаймын. Қыздармен спорт жүргізбегеннен ғой. Иә, иә, иә. Солай болды. Спорт десе де барлық ұпайды берін. Бұндай біздің тарихымызда, бағдарламаның тарихында болмаған есеп. Көбінесе 8-де 7, 6-да 9, солай атады. Бүгін 14-те 13 деген өте жақсы. Рекорд орнатып берді. Рекорд орнаттыңыздар. Десе де олар сіздердің біліктіліктеріңіз. Бізден кейінгілерде енді осы планкіні ұстау керек. Иә, өте тамаша.